Черкестан Сөйлеймізгін яқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Түнеуінлерді Черкесікті республикамызда педагогтың ем еластырушыдың елі таржествалы кепте ашылды. Байрам амаламаларда Қарашай Черкес республикасының башысы Рашид Темрезов ортақшылығы әтті. Көплеген еллық намыслы ісілері үшін ол 5 оқтушыға сыйлы атлар берді. Сондай болып байрам кешілігінде Қарашай Черкес республикасының халқиының башысы Александр Иванов, халқиының депутатлары, правительство ағзалары ортақшылық еттілер. Рашид Темрезов өзінің сөзінде торжествалы кепте педагогтың елі Қарашай Черкес республикасында ашылатағаны ақында білдірді. Ем неше бір педагогларға республикадың халық білімдіруінің сыйлы құлықшысы, ем Қарашай Черкес республикасының сыйлы оқытушысы деген атларды ұзатты. Илғандардың алдында филармонияның құлықшылары өз өнершіліклерін көрсеттілер. Сөйле болса, республикалық филармониясының солисті Алият Нұрлыбаеваның ерін береміз. Я словымды сен маға бердім, яшыңдың күнін көрсеттім, ялымды аштым. Кеше күнде сойларым сенде, өсиет сөзім юректе, ар заманда сен есімде. Мен сенен узак болсам да, анайым, ар заманда юрегім менін сен. Елға шығып мен сенен кеттім, елімікпен елдас болдым, әм ару бір зат мен білдім. Сен дүния, сен маға деніз, әм қайда болсам да сенсіз, халқ арасында мен ялғыз. Анамау, яшауды бердім сенің дерен көзлерің, сүйіндіреді қайғырсам. Юректің юрекке мен келермен бір саға. Ғанимада Қарашай Черкес республикасының башысы Рашид Темрезов юртымыздың білімлендіру организацияларына яңа автобусларының ашқышларын ұзатты. Мектеп автопаркі 13 мектеп автобуспан толастырылды. Сөйлігі заманда бізім республикамызда 138 мектебі 8500 оқушыды оқу мектепке дейін макетеді. Соның үшін көліклер әлігі заманға келісілі ем қауысыз болма кереклер.
Быйыл оқытушының елында Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің тапшыруыман біз білімлендіру тармағын өрлендіру құлықларын бардырамыз, деді Рашид Темрезов. Сондай болып регионның башысы Бірлік Россия партиясының басшылығын әм Россияның правительствасын демеулейтандар үшін мүсіреуін білдірді. Еске салақ, бұл проекттің яшауға ендірілу арқалы республикаға соңы 7 елдің ішінде 190 автобуслар келгеннер. Федералық иынға аталған сөзінде Россия Федерациясының президенті Владимир Путин СВО-дағы әскершілердің әйелдеріне ар-яқлы демеу ету ақында сөз қозғаған еді. Сол мәнеде Яңларды Еркен шаһардағы аграр-технологиялық колледжінде икон амалама атқарылды. Онда қызмет қылатаған әскершілердің ата-аналарын шақырып, оларға сый берілді, икон концерт программасы да көрсетілді. Сондай болып аграр-технологиялық колледжінің директор Азамат Матакаев әскершілер әйелдеріне 10,000 ақша сауғалады. Ноғай районда сонда түрлі мүлетлі 20 әйел бар. Илғанар атаналарға сонда егіт бағаларды өстіргенлер үшін разылықларын білдірділер. Туған тілді Гереймен бірге үйренеміз деген анимациялық проекттің авторы Эмир Отивалиевті туған тілді үйіп бару мәселесі көптен тынышсызландыратан еді. Дегенлі журналист бұл сұрауды балаларды туған тілге анимациялық кепте үйрету мен шешпеге ойланды. Сөйтіп яшауға бұл проект ендірілді. Оның басымырады орыс тілінде еге құланатаған сөзлерді ноғай тіліне көшіріп, кішке сәбилерге үйрету болады. Саулай бірге курста 11 көрсету әзірленген анимациялық проекті социалық сетілерді ялдыруға қаратылған, оның мәнесі балалардың есін өзіне қарату болады. Бұл анимационный роликті мен өзім халқыма салға еттім. Неге десе, мен ойлаймын, бізге ноғайларға етпейді анимационный формат. Бізде кітаплар бар, но ондан да басқа бізге керек анимационный роликтер, мультиклер. Бізге әлгі современный мультиктерге аудару керек ноғай тілге, киноларды аудару керек. Бізге керек онлайн приложение, бізге керек приложение переводчик. Алдымызда көп құлықлар бізде бар. Мен ойлаймын, бізге ноғайларға бәрімізге тыпақласанып, әр адам өзі нес бажарады, соны құлығытып, еткеріп, ұзынғайдымыз оқылықларды, әр адам өзін вқат етсе, кішке болса да, бізім туған тілі сақламаға біраз еңгіл болып өлеймін. Неге десе, әлігі заманда бізім тілі мұтылайатыры, бізім кішке балаларымыз оршалап сөйлейді. Әлді бір 20-30 жыл кетсе, о проблема оршалап айтқалай өрленер, о заманда бізге бөтінді қиын болар. Сол үшін біз әлі ұмтылу керекіміз, алғасу керекіміз, со проблема де шешпеге. Яңларда сосы проекті Дагестанның Ноғай районының орталығында балаларға көрсеттілер. Балалар оны икон қызықсынумен қарадылар. Неге десең, бұл формат сәбилердің еслерін көпке дейін өзіне тартып тұрады. Яс қараушылар яңы сөзлердің мәнесін туған тілде естілер. Саулай бірге сосы үйрену курсында 140 сөздер келтірілгендер. Әдебиет тілден басқа бұл проектте Аштархан ноғайлардың диалектілерінде де сөздер кіргендер. Қарағашым юрт диалектілері сөйлеу заманда бек сирек болады, ама оларда да бауырдаслар сөйлейдер. Вот этот курс видео, он очень важен. Тілдің сұрауы өкінішке сөйлеу заманда өткір болып тұрады. Сонан себеп сосындай проектілердің яшауға ендірілуін яшау өз талаплайды. Сөйлеу заманда біз өзіміздің туған ноғай тілімізді тысқыралардың тілдерін үйренгендей болып үйренмеге амалсызыз, дейді Аштархан ноғайлардың ямағатшылық әрекетшісі тарихшы Рамиль Ишмухамбетов. Сосы проекті оның авторы егіт ноғай ясымыз Эмир Отивалиев аз санлы халықларға деп бағыслаған. Оның айтуына көре, сөйлеу заманда аз санлы халықлар олардың тілдері мен мәдениетлері икон демеуде керексінеділер. Соның үшін де проектке ноғай тілден басқа лак мен цахур тілдерінің курсларына кіргендер. Алимат Матакаева, Эмир Отивалиев, соңғы хабарлар.
Навруз айының бірінде атақлы ноғай язушысы Алим Қараша Шеркеш Ілімі Тергеу институтының әуелгі башысы апасының ұлы Фазил Абдулжалилов 110 ясына толяғы. Дүйкінішке ұлы аталық қауғаның ветераны Саулай Совет Союзіні өзінің асарларымен белгілі болған шайыр әйім язушы бек ерте дүниядан тайған. Ама озған өмірдің 50-60 yıllarında әдебиятта бірінші адымларын етіп кірген көплеген ноғай шайырлерге әйім язушыларға ол насихатшы болған өзінің гелу сөзлерімен язваға дәурендірген. Умар Алиев атлы Қараша Шеркеш Өкіметлік университетінде Фазил Абдулжалиловтың мерекесіне бағысланған икона малама ұзды. Онда әлімлер, әдебиет тергеушілер, ноғай өкіметлік драма театрының артистлері ортақшылық әттілер. Филология әлімлерінің кандидаты Шайдат Курмангулова Фазил Абдулжалиловтың яшауым үнішілік елына бағысланған екі топламы кітаптың авторы илғандардың алдында сөйледі, көп мәнелі затлар ақында да айтты. Учебниклер, христоматиялар, түзіп кітаплар язба, школалар кітаплар язбаға, бәрі затқа да ол қарсады. Сол елларда келеді ноғай әдебиятына язушылар, ол Сүйін Қапаев, Құрып Тұрсын Оразбаев, қайдан Сүйін Жумаев, Баубек Карасов, Тайбат Керейтова. Олар Заляндин, Салихжан Заляндин ойда қауғадан яралы болып келеді. Соларды тағы да Фазил апаш түгіріне жейіп, оларға сұлыбымын бөлісіп, язу сұлыбымын бөлісіп, оларды да әдебиет санына кіргістіп тәрбиелейді. 1959 yıldan алып 1961 yılға шекіл Горки атлы әдебиет институтында оқиды, ем высший курсы дегенде, ем соны босайды. Онда ол танысады Виктор Астафьевпен, ол Рубек Йолдас болған. Ем Виктор Астафьев оның кітапларын, мұна Ару Нышан, Насби Ерді Ятпайды зат дегенде Виктор Астафьев көшіреді орыс тіліне. Мұна оның Йолдасы болған еді. Көп ол бек тар қатынасқан, ем қатынасқан дегенім қалем Йолдасылары Қайсын Кулиев, Алим Кешоков, Гертуев, орыс язушылары оны көшіретін Ставропольский, Кабаченко болсын, Валентина Туренская болсын. Ну, оның несі географиясы, Йолдасларының географиясы бек үйкөт. Бейкөт. Петрозаводскийден Карелияда оның Йолдасы бар еді Борисков деп, онымен бірге пьеса да язған. Орыская песня деген пьеса шыққан. Шегіп қарайма Ай-хай дүния сені мұтып болмайды Ауырыды шаншып менім үрегім Олы сайды шапаланған яраға Қарайманда алдынғындай туылысым Көз ярығым кім түскенді араға We'll be right back.
деді тұрған болсам танымай. Неге келдің, неге мен өзледің? Терім үлпеге тек артыңнан қараты. Түшім ерегімді биледі. Апостолы Фазиля Бұлжалилов, Яшодан Тайғанылы да көп еллар өтті, амоның ярық келветті, өлімсіз өнері оның асарларында ем халқымызның сағы әсінде яшайлар. 20 yıldan artık zamanın boyunda bu ortalık yası yetpegenlerge ar yaqlı yardam etip keledi. Sölügü zamanda onu 80 bala yoklaydı. Olarman 8 küp tüzülüp, ar bir küpte 5 terbiyalaushı kılığı ötedi. Көбісінше әлде мұнда қиынлы яшауалерге шыраған балалар түседілер. Түнеуінлерді сосы орталықтың қалығында социалық ярдам етуге қаратылған яңы регионлық майдан түзілген. Биылғы тамбыз айынан алып, біздің орталығымыздың қалыбында Қараша Шеркеш Республикасының ISM социалық өрлену, M республикадың бағалардың праваларын қоршалау бойынша елшіліктің қатынасуымен қиынлықты көрген ясы етпегендерге қаратылып, майдан құлығы басылған. А также детям, возвращаемым из зон боевых действий. Данный проект реализуется фондом поддержки детей, находящихся в трудной жизненной ситуации, и органами исполнительной власти и субъектов Российской Федерации. Бұл социалық проект арқалы ярастырылған майданда балалар еріктілерін язваға, алданмаға, келісілі ар-яқлы пайдалы ярдам алмаға да боладылар. Мұнда келген балаларға жоғары кесіпті демеу өтілінеді деп беріктеділер құлықшылар. Біздің есебіміз, балалар біздің центрімізде үйде болғанда, школға барадылар, яшайдылар мында, бізді олар мында яшаймыз, урок өтеміз, занятиялар проводит етеміз различные. Яңы проект, инновационный проект, балаларға ярдам етпеге. Қиынлық көрген балаларға. Біз мында олармын яшаймыз 24 сат. Біз пасменам әтеміз, балалар мында яшайдылар. Мындан школға барадылар. Мында учителларымыз бар, учителларымын урок әтеділер. Олар бізге үйренеділер бек, бізді оларға үйренеміз бек. Олар кетек заманда мен бек аяймын ондай балаларды. Олар кеткілері кеме кетеділер. Ата-анады үйою, балаға қаратылған қиянатлықты, табиат бәле қазады, қауғады бастан кешірген сәбилер, ем олардың юықлары надежды орталығына келіп, бары келісті ярдамды толысын шалмаға боляқлар. Бары затта тегін ем ясыртын болдырлақ. Бали олдаслар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық бар қалыңыз.